Ана жерде тұрмайды ма? Бірінші сектор, екінші сектор, үшінші сектор. Мына барыңдар деген сияқты нәрсе болмайды ма? Біз бармаймыз ба сол жерге? Қазір келдік енді тұрысымыз мына қайға баратынымызды білмейміз. Үйлеріне жеткен арыс тұрғындарының көңіл күйі түсіңкі, тіпті кейбірінің жанарында жас ұялап тұр. Облыс басшысы кеше әр 10 үйге бір маман беріледі дегенмен бүгін автобустан түскенде алдарынан құшақ жая күтіп алған ешкім болған жоқ. Бір сағаттай далада тұрған тұрғындардың кейбірі көліктен түсе сала денсаулықтарының күрт нашарлағанын айтты. Мына кіргеннен тамағымыз ашып, уже жыбырлап жатыр бәріміздікі. Уже басымыз ауырып жатыр. Мына жерге экологиясына. Ал қаланың кейпін қыр басына шығып, өз көзімен көріп келген Шонжан Әуелхан тіпті қорқып отыр. Мұндай аумен демалғаннан кейін денсаулығымыз күрт нашарлайды деп байбалам салды. Қырға шықты, Арысқа қара, көк түтін, еш жоқ ана жер бар. Соның келді мына жерге сұра. Қайтып беріп жатыр халықты. Ал шаңырағына жетіп қора қопсын қарап жүрген сәтінде Шарапат Елғондиева өз ауласынан снаряд тапқан. Жүрегі тас төбесіне шыққан келіншек бірден саперларды шақырыпты. Қорқып тұрмын. Ана жарылмауы да мүмкін деді да, сосын мен кіргізбей жатыр. Арада көп уақыт өтпей арнайы мамандар келіп, жарылғыш затты алып кетті. Олардан сұрап біле алғанымыз, бұл зат жарылса айналасындағы 100 метр жерге зиян келтіруге қауқарлы. Ал қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев барлық оқ-дәрілер бөлек-бөлек қоймаларда сақталған. Олар тек сол қойма ішінде жарылып, қалдықтары жақын маңдағы үйлерге қарай ұшқан деп отыр. Поэтому ни одного случая за все время. Бұған дейін жарылғыш заттың қала ішіне, не қала сыртына қандай да бір снаряд, не ракета ұшып шығып жарылған емес. Ондай жағдай бірде-бір рет болмаған. Ал денсаулықтар мен дүние мүлкіне келтірілген залалға байланысты өтелетін шығын бойынша қойылған сауалдарға облыс басшысы нақты жауап берді. Кешегі күнге 721 миллион болатын, әлі де түсіп жатыр оның бәрі. Сол қаржы бар, сосын біздің облыстық бюджетте осы бағытта қарастырылған қаржылар бар. Соның бәрін қосып, біз тұрғындардың бәріне бөліп беретін боламыз. Бөлу механизмі әлі талқыланып жатыр. Тұрғындарға осы уәдеге сенуден басқа амал жоқ. Ал қала үстіндегі жиналған түтіннен денсаулыққа ешқандай да зиян келмейді. Оған Өмірзақ Шөкеевтің өзі кепілдік берді. Оның дәлелі ретінде Арыста 1 ай тұруға да дайын. Меруерт Ахан, Давран Абдиев, Нұргелді Садуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.